Бақтияр деген адам айтады, жым бұны, жым бұ мергенді. Құмда жылқы бағып жатыр екен, қосқа келді дейді. Үлкен адам екен, ұзын адам екен дейді. Төрдің алдында жатып көсілгенде аяғына отты жанасы да кетеді, ұзын адам екен енді бойы. Содан 4-5 жыл қышымыз, біреуіміз бақыршы, 4 жыл қышымыз ерігіп жатқан жігіт көнімізді айтып алып тұрған. Сосын үлкен кісі күресейік деп. Әкісінің ертең дері жатыр дейді. Күресейік деп, ай, жігіттер сендер, жас жігітсіздер, мен қарадам онысына суықта далада жүрген, сендер мен тәлкек қып осындар ғой деп болмады дейді. Ой, үлкен кісі күресейік жүріңіз, далаға шығыңыз деп болмадық дейді. Содан әгі төрдің алдында көрпе жастыққа сүйеніп, тон тер тонға сүйіп жатқан дейді. Күрессек апа енді азаматтар болмадыңдар. Күрессек күресейік. Онда алдымен сендер мені осы қоста бір сынап көріңдер. Сосын далаға шығып күресейік деді дейді. Иә деді. Оң аяғын былай көсіліп, мына аяғын сәл жиып жатты дейді. Ал мына оң аяғымды төртеуін басыңдар деп айтты дейді. Төртеуіміз жымбының оң аяғын құшақтап жата қалды дейді төрт жігіт. Деп тұрып тік көтеріп қайырып соғып төртеуіміздің кеудемізден аяғын басып алған да өкпе деген кіріп барады дейді сығылып кеудеге. Ойбай десе бақырдық дейді. Бақырғанда қайтадан көтеріп былай тастады дейді. Былай тастап ал енді далаға шығып күресейік деді. Ойбай болды болды ат енді. Рахмет рахмет күресе алмаймыз деп. Сонда төрт жігіт. Бақтияр дегенде мықты адам. Ақыр заман мықты адам. Сонда төрт жігіт. Әгі бір жымбының бір аяғына шамамыз келмеді. Сонда екі қолын желкесіне қойып шалқасына түсіп жатып аяғымен бізді былай басты. Енді алып күштің иесі екен. Ол енді бір өзен тұрға екі өзенін қарғыса да қарғандай адам екен деді. Қызыр деген адам бар мына Норжада мына Әлімханның нағашы атасы. Осы тоқтардың әйелі Сараның әкесі Қарағұсайын деген адам жанында Сейтікен деген інісінің баласы бар. Сол Бақтияр шалдың үйіне барып 82-ші сол қымыз ішіп түстеніп отыр. Сондағы Қарағұсайын деген адам айтты атантай. Мен жымбының қарған тасын көрдім, өзенін көрдім дегенде мен жымбының өзін көрдім. Өзін көріп жымбымен күрескен жігітпін деп сондағы кісі әлгі әңгімені айтты. 82-ші жылы, 8-ші айда. Сонда жымбы сондай қармаулы адам екен деп Бақтияр деген кісі әңгіме қалды. Төрт жігіт бір аяғына шамамыз келмеді.